Армысыз кадырмен көрөрмен, сана багдарламасын тамашалап отурсуздар. 1960-чы жана 70-чы жылдардан баштап әлеуметтик кылымдарда эң көп колданышка түсөтүн маңызды термин бар, ол дискурс термини. Бул жайында көптөгөн зерттөөлөр, эңбектер бар. Алайда элимизде дискурс зерттөөлөрү энди гана баштап алып келе жаткан сыяктуу. Сананын бүгүнкү санында осынау таанымал, алайда беймалым термин дискурсту талкуулайбыз. Onun mänin, mağınasın, ne ekenin, jäne ne emes ekenin talkulaymız. Studiyamızğa kelgen galım konaqtarımızbın birge. Sonuqtan da bugünkü taqırıbımız diskurs dep atalat. Hoş geldiñizder. Sizlerdi tanıstırıp öteyin. Almagül Sovet kızı, filologiya ğılımdarının doktoru, Qarağandı Büketov atındağı Qarağandı Üniversitetinin profesörü. Adil Jakule... Әділ Жакулаев Мырза, Қарағанды Бөкетов университетінің ассистент профессоры, PhD доктор. Мейрамгүл Нұрмағамет қызы, филология ғылымдарының кандидаты, Евразия ұлттық университетінің доценті, және Ильяс, Тілеубергенов, социолог, ғылым магистрі және тәуелсіз зерттеуші. Хош келдіңіздер. Дискурс дегеніміз не? Бұндай феноменнің бар екенін Kim bayqadı, kim alğaş bayqadı dep degen osınday bir suraq qoyıp birden taqırıpqa yenip ketsek. Endi diskurs degenimiz bizdin oyımızşa bul kadimgi mınau bizdin kündelikti is-areketimizde sözben verbaldanatın is-areket jäne birnişe kommunikatsiya kommunikant qatsatın interaksiya. Bul bir endi meniñ öz pikirim. Бұл туралы, дискурс туралы көптеген пікірлері бар. Ең алғаш 1950-ші жылдары бұл жаңағы Бенвенистің еңбектерінде, Хабермастың еңбектерінде, Харицтің еңбектерінде пайдаланылған сөз. Енді бұны шетелдік зерттеушілер өте көп зерттеген. Және қазіргі кезде енді жаңа сіз айтқандай, біздің ғылыми кеңістікте зерттелуі енді аз деп айтқаныңызбен негізі лингвистикалық тұрғыдан бұл біраз зерттеліп келе жатыр. Бірақ бұл негізінен лингвистикалық терминнен көрі әу баста философия және социология саласында қолданылған термин. Және ол бұл дискурстық осы философия саласында және социология саласында зерттелуіне жаңағы Мишель Фуконың порядок дискурса деген еңбегі өте қатты әсер етті деп ойлаймын. Және бұл дискурс Мишель Фуконың айтуы бойынша осы дискурсты құрайтын төрт құрамдас бөлік бар. Яғни білім, билік, тәжірибе және дискурс. Дискурстың өзі. Өзі. Яғни бұл енді осы айтылғандардың бәрін қорытындып айта келсек, но орыс ғалымы, лингвист ғалымы Арутюнованың айтуымен речь погруженная в жизнь. Өмірге жүктелген, кіріктірілген, енгізілген сөз. Жаңа апайымыз айтып отқанда, әрине, бұл ең алғаш рет 1950 жыл Бенвенистің мақалаларында сөйлеу айтылым түрінде көрініс берген еді. Одан кейін Европаға қарағанда ақыштың гуманитарлық ғылымдарында дискурс біршама ілгері зерттелді. Бірақ Европадағы Францияға да әдебиетке, тілге деген құрметтің және онда қолдаудың арқасында француз структуралистері мен постструктуралистері осы дискурсты ерекше зерттеп әлемдік алдыңғы қатарға шығарды. Енді осы дискурс терминін қарастырған кезде біз үш аспектіге негізі қараймыз. Бұл ағылшын тілді ғалымдардың еңбегі, одан соң француздың структуралист мен постструктуралист ғалымдары және немістің неміс ғалымдары. Бұнда дискурстың қарым-қатынас дискурстық заңдарға байланысты зерттеулерді ілгерілеткен еді. Дискурс жалпы француздың дискурс сөзі, яғни сөйлеу сөз деп аударып жүрміз. Біз бірақ бұл латынның дискурсус сөзі, яғни пайымдау, дәлел деген сөзінен түп шығады. Дегенмен бұл туралы жаңа Алма апайымыз, ұстазымыз айтып өткендей, дискурс туралы әлемде зерттеулер өте көп, солардың бірі жаңағы Твандейк
не дейді? Дискурс сөйлеу ағыны дейді. Жаңағы апайымыз айтып отқан Харис бір жағда бір тұлғаның бір жағдаяттағы сөйлеген сөзі дейді. Усманова не дейді? Ол кісі тіл мәтіндегі тілдік мәтінді түсіндіруші тілдік және экстралингвистикалық факторлар деген сияқты анықтамаларды беріп өтеді. Жалпылама қараған кезде дискурс деген тілдесім, айтылым, сөйлесім. Дискурстың енді әдеби жаңағы лингвистикалық тұрғыдан, әдебиет тану тұрғысынан негізінен түсіндіріп келген кезде дискурстық түсіндірме, дискурс өз ауқымы кең болғандықтан бұны түсіндіру тәсілдері бар. Бірнеше тәсілдерден тұрады. Бұл тәсілдер неғұрлым дискурстың анықтамасын анықтауға қызмет етеді. Ол қандай тәсілдер еді? Ол лингвистикалық тәсіл, ол кратологиялық тәсіл, ол семиотикалық тәсіл, ол әлеуметтік-коммуникативті тәсіл, постмодернистік тәсіл және соңғысы бұл сыни дискурс анализ тәсілі деп атап жүрміз. Рахмет. Бір сөз. Негізінен бұл коммуникативтік жағдай негізі. Және сол коммуникативтік жағдайға мен бірге жүретін лингвистикалық және экстралингвистикалық факторлардың бірлігі. Қосып өте болсаңыздар. Мен әлеумет танушы ретінде мына нәрсе айтқым келіп тұр. Риза отырмын. Өте жақсы концептуалдық рамкасын қалыптастырды да. Егер осыны өзіміздің қазақшылықпен егер айтатын болсақ, қазақта жақсы сөз бар ғой, мысалы, ұлттың адамның рухын қалыптастыратын тіл деп. Демек, әлеуметтік егер біз зерттеу жасайтын болсақ, бір ұлттың, бір халықтың белгілі бір замандағы жанын егер біз диагноз қойғымыз келсе, қандай состояниеде, қандай жағдайда болып мүмкін, онда сол дискурс анализ жасауымыз керек. Яғни, дискурс анализдің мағынасын жалпақ жұрт осылай түсінсе деп білемін. Сіз сыни дискурс анализ жасауыңыз керек. Жай дискурс анализ емес. Жай ғана дискурс анализ емес. Сыни дискурс анализ. Сіз айтыңыз, тіл ол жаңағы қолданыстағы дүние деп. Соған сыни көзқарас болу керек. Енді тіл арқылы біз әлеумет танушылар не білеміз? Тіл арқылы социализация, әлеуметтену жүреді. Атадан балаға жинақталған білім, даналық, білім, тәжірибе барлығы беріледі, құндылықтар беріледі. Демек біз дискурс анализ жасай отырып, ол үшін PhD докторын болу қажет емес, әркімде оқып жатқан, осы передачада болып жатқан сөздерді де егер қайталанатын. Қарапайым мысал, біз дүкенге барған кезде бізде кассир сұрайды, қалай төлейсіз дейді, жаңағы QR-мен десе Каспи ма дейді. Ол негізі Каспидан да басқа бар ғой, халық банк, бірақ халықтың санасында ол бейсаналы түрде қалыптасқан дүние. Сол секілді біз мысалы, ал басқа елдерде, орталық азиялық елдерінде Каспи жоқ елдерге қарасаңыз, олар наличкамен жүрді. Сол секілді біз халықтың қолданыстағы тілін зерттей отырып, сол уақыттағы ағымдағы жағдайын да айтамыз, саяси жағдай. Климатын. Иә. Сонысымен маңызды да. Сол үшін бұл нәрсе бізде жандану керек. Мейрам Күлханым, қосарыңыз бар болса. Дискурс лингвистикалық тұрғыдан бұл сөйлеу, артикуляциялық әрекет. Және бұл дискурс дүниенің дамуына, мәдениеттің, жалпы халықтың тарихты алып жүруінде үлкен көпір міндетін атқарды. Себебі осы дискурс халық белгілі бір құбылыстарды талдау арқылы, оны өз ой өзегінен өткізу арқылы, оны белгілі бір тілдік құралдарды пайдалана отырып халыққа жеткізу арқылы, осы мәдениеттерді, тарихтың ары қарай дәстүр жалғастығын табуына үлкен септігін тигізді. Сол жағынан дискурс әлеуметтік құбылыс ретінде бұл өте маңызды нәрсе. Зерттеу тұрғысынан да. Осы жерге де айтылған нәрселерді бір шолып өтіп, ары қарата келесі сұрағымды қойсам деймін. Иә, расында да мынау сөздер мен сөйлемдер, бұлар тек қана бір грамматикалық бір дүние заңдылық емес, ол сонымен қатар белгілі бір мәдени, идеологиялық немесе әлеуметтік контекст арқылы мағынаға ие болатын дүние. Сондықтан да дәл сол мағынаға ие болатын дүниеге біз дискурс дейміз. Және дискурс дегеніміз социо-психо-лингвистик тіпті мәдениетте қоссақ болады, соның бір түйіскен жері сияқты. Біз бір нәрсе айтқан кезде сол айтқан сөздеріміздің нәтижесінде бір мағына шығады. Сол мағына дискурс деп айталамыз ба? Болады. Егер олай болатын болса,
Мен де мындай бир ой болган тугун. Одан алгач Казакстанга сол кылым докторлугумду не кылып коргап келген кезимде осы дискурсту казак тилине калай аударууга болот бул угумду деген кезимде маган не келген эди? Бизде пышак деген сөз бар. Я, жаңа кесүүгө арналган курал. Көйлек биздин үстүмүздө көметин нерсе. Үстүмүздө жаңагы кийилетин нерсе. Жане тагы да башка осындай орак, я? Сонтан да мен жаңагы сөйлек деген не ойлап тапкан тугум термин, яны дискурс. Я бизге сөйлеткен нерсе. Бизге сол маңнаны жаңагы апарткан нерсе нәтижеде бир деген сыякты. Ондай бир Енді сөз енді әрине кез келген ұғымға термин ұсыну бізде қазір өте көп жиі кездеседі. Бірақ енді кейбір жағдайларда сол бұрыннан қалыптасқан терминдерді аударуды мен өзім өз басым аса құптамаймын. Жаңағы сіздің айтып отырған сөйлек деген сөзіңіз енді жаңағы орақ, пышақ әрине ол белгілі бір жаңа грамматикалық модель арқылы жасалып тұрған сөз. Бірақ менің ойымша толық жаңағы дискурс деген сөздің қамтитын ұғымды толық аша алмайтын сияқты. Менің ойымша. Мен енді филолог ретінде өз пікірімді айтамын. Әрине, әркім өз пікірін енді егер сіз қорғап, сол пікіріңізді дәлелдей алсаңыз, онда мүмкін қолданысқа түсіп кетуі мүмкін. Өйткені оның когнитивті мағынасын барлығын егер де ескеретін болсақ, онда дискурс мүмкін оның әрине дискурстың алдында ең алдымен бір мақсаты болады, иә? Осы тұрғыдан алатын болсақ, онда әйтеуір белгілі бір құбылысты талқылау дейтін алатын болсақ, онда талқы деген келетін сияқты. Егер осы терминді қазақша лайық деген мысалға бір мақсат қойсақ алдымызға, талқы деген келетін сияқты. Ол біраз дискашнға жақындап кетеді. Алдындағы жаңағы орысша айтқанда приставкасын алғанда ма? Өте қызық анау осы тақырыпқа неғып жатқан кезде, дайындалып жатқан кезімде мынадай бір несін анықтамасын таптым. Анықтама емес жаңағы этимологиялық тұрғыдан зерттеуін. Сонымен қатар сіз біраз бұрын Әділ мырза жаңағы латын тілінен келгенін айттыңыз. Иә, латын тілінде сонымен қатар мынандай бір не де бар? Дискурьерия. Жаңағы талқының былай-былай жүруі курьер ретінде маған сізге бар сізден маған иә кезектесуі иә иә интеракциясы мағынасы айтқандай иә өйткені бір анықтамасында айтады екен анықтама әрине өте көп ол соның бір анықтамасында айтады мысалға сіз жаңағы сөйлеп тұрсыз ба егер де сіз сол сіздің сөйлеп тұрғаныңызды ары қарай сіздің пікіріңізді алып кететін болмаса оған оппонент болатын болмаса ары қарай да оны басқа ортаға алып кететін жаңағындай сіз айтқандай курьерлер болмаса жеткізушілер болмаса және оның реципиенті де болмаса онда ол дискурс деп айтуға болмайды ол жай ғана сөйлеу иә ол жай ғана сөйлеу сөйлеу иә қосарыңыз бар сияқты Алмагүл ханым жоқ негізі міндетті түрде жаңа біз айтып жатырмыз ғой енді бұл кейіннен біздің ғылыми айналымда қазір негізі тілге қатысты өте көп қарастырылып жүрген енді түрлі дискурстарға байланысты жаңа айтып кеттім алдында лингвистикалық және экстралингвистикалық факторлар деп сол алғашқы кезде осы дискурсқа берілген анықтамаларда бұларды кәдімгідей мынау тек дыбысталып бетпе бет бір бірімен коммуникациядағы иә диалог бір бірімен бетпе бет қарым қатынас сонда кәдімгідей дыбыспен айтылатын дыбысталатын құрылым деп түсіндірген алғашқы кезде біз осы дискурсқа анықтамаға берген сайын одан пікірталас көбейе береді екен біз мысалға дискурс дегеніміз диалог десек тағы пікірталас туады дискурс дегеніміз бұл мәтін десек тағы пікірталас туады көп пікірталас тудырады бұл жерде өте қамтушы өте кең ұғым расында да Оксфорд несіне қарадым сөздігіне айту немесе жазу арқылы өткен дәріс дейді лекчер дейді уағыз дейді сермон немесе өзге де түсіндірмелер дейді яғни белгілі бір адамға немесе қауым алдында сөз сөйлеу дейді толк немесе ойдың белгілі бір тіл құрылымы арқылы
сөзбен айтып жеткізілуі conversation дейді. Яғни, бүткіл мынау сөйлеуге байланысты, айтуға байланысты барлық нені қамтитын сияқты. Бірден лингвистер шығады. Бұл енді коммуникация мен немене деп біз шығамыз мысалға. Ал енді соның біз мен ойымша бұл мағдарламада мысалы біз соның дискурста осы тілдік аспекттен бір айырмашылығын анықтап алуымыз керек сияқты. Иә, иә. Расында да ол құбылыс ретінде қарауымыз керек сияқты. Расында да Алмагүл ұстазымыз да айтқандай, иә, мынау лингвистика тұрғысынан зерттеулер бізде көп, жаңағы дискурсқа байланысты. Ал бірақ батыста керісінше жаңағы әлеуметтік, мәдени және саясаттанудың негізгі несі, социология, иә, негізгі нысаны ретінде дискурс бар. Мысалы, саясаттанушылар бұны арнайы бір құрал ретінде алып шығады ғой, өйткені оларға үлкен көмегі бар оның. Өйткені ол дискурсқа белгілі бір мысалға аудиторияның алдында сөйлеуге дайындалып келеді, сол аудиторияны оның мақсаты өзіне тарту ғой. Белгілі бір бағытқа бағыт беруі болмаса, оларға белгілі бір сайлауға қатыстыруға тарту, болмаса өзінің бір идеяларына иландыру адамдарды мысалға. Сол кезде дискурс әрине дискурстың тілдік инструменттері өте жақсы жұмыс істейді әрине бұндай жерде. Ол нәтижесін де береді әрине. Өйткені мына жерде бір 5-6 сол саясаткер сөйлеп тұрып бір 5-6 негізгі шешуші сөздерді алып шықса, соны халықтың арасына айтса, ол бірден адамдар ұйлануы мүмкін. Осы сөзді айтты деп мысалға. Мысалға бізге көмек деген сөзді айтты бүгін. Яғни мына кісі бізге көмектеседі. Бірден үміт оты лап ете қалды. Көмек деген сөзді естігенде. Көрдіңіз бе? Яғни адам баласында дискурс құру қабілеті болу керек. Ондай қабілет болмаған жағдайда әрине сіз аудиторияға әсер ете алмайсыз. Бұл менің ойымша тілге қатысы да бар, қатысы да жоқ. Сайып келгенде енді дискурстың барлық түрі, түрінің негізгі құралы сөз болып тұр ғой мәселе. Сөйлеу арқылы. Өйткені сол жаңағы сіз айтып отырғандай, кез келген адам өзінің жаңағы алдына қойған мақсат сол анау аудиторияны немесе оның өзінің қарсы оппоненті, екінші коммуникантты сол өзінің мақсатына сәйкес иландыруға, сендіруге және бір белгілі бір әрекетке түрткі жасауға тырысады, ұмтылады. Көрдіңіз бе? Мәселе сол. Сондықтан жаңағы философиядағы, саясаттанудағы, сосын әлеуметті танудағы дискурстың жаңағы негізгі субъектісі біз. Иә. Жасаушылар. Иә. Құрал сөз болып тұр, сөйлеу болып тұр. Менің ойымша енді, менің өз пікірім. Иә, мен мысалға дискурстың бір айқын мысалы ретінде біздің егер тарихтан алатын болсақ, біздің жырауларды айтар едім. Нағыз дискурс өйткені тарихи оқиға, тұлғалар және олардың негізгі айтар сөзі оқытай қылып жеткізу. Ал содан бері қаншама ғасырлар өтті, бірақ біз сол сөздердің өзектілігін әлі жойған жоқ. Біз егер керек болса, міндетті түрде оны санамыздан алып шығамыз да оны қолданамыз. Әлі де менің ойымша ол біз сонымен рухтанып өмір сүріп келе жатырмыз. Өзімізді бір жақсылыққа жетелеп, міне осыдан барып дискурс мотивация дегенмен бір анықтамасын оқыдым. Ал шын мәнінде былай қарап тұрсаң, ол шын мәнінде иә, ынталандыру адамды. Қалай ынталандырамыз? Әрине біз сөздің құдіретіне жүгінеміз. Риторика мәселесі. Иә, әрине. Әділ мырза, сіз бір ой айтайын деп отырған сияқтысыз. Енді дискурс жаңағы тілдік тұрғыдан қарау кезінде, енді апайымыз айтып өтті ғой, жаңа дискурсты біз мәтінмен бірлікте лингвистер көбінесе дискурс пен мәтіннің аражігін қарастырды. Аражігін ашуға келген кезде ғалымдардың көзқарастары әртүрлі. Дискурсқа байланысты енді осы Алма апайымыз дискурс пен мәтіннің ұқсастықтары мен ерекшеліктеріне байланысты 5 тұжырым ұсынды. Соның бірі дискурс бұл коммуникативті жағдай, тілдесім, сөйлесім. Сол сияқты дискурс уақытқа бағынады, нақты қазіргі кезең, ал мәтін мәдени кеңістікте өмір
өмір сүреді. Сол сияқты дискурстың мәтінге қарағанда жаңағы айтылып отырған, сіздер айтып отырған пікірлер сияқты дискурстың кеңістігі кең мәтіннен, бірақ мәтін қайта дискурс туындата алады, ал дискурс қайтадан туындамайды. Деген тұжырымдарды ұсынады. Енді бұлған келіп біз Ғарифолла Әнес марқұм ағамыз дискурстың құрылымына байланса да бірнеше мәселелерді айтып өтті. Онда макро құрылым, микро құрылым, супер құрылым деген үш категорияға бөліп қарастырды. Бұнда Жалалова деген ғалым, PhD доктор, ол кісі де макро құрылым және микро құрылымдарға анықтама бере отырып, макро құрылым дегеніміз белгілі бір әлеуметтік институттардың негізінде құрылған биік шыңы болатын болса, микро құрылым бұл ең кішірейтіп айтқан кезде елдің арасында жүрген өсек аяңға дейін кішірейіп кететіндігін байқатады. Сондықтан да дискурсқа келген кезде біз тіпті жаңағы лингвистикалық тұрғыдан қарастырғанның өзінде, филологиялық тұрғыдан зерттеулер тұрғысынан қарағанның өзінде лингвистер басқаша, тілшілер, әдебиетшілер басқа түсінікте қарайды. Ал оның кеңістігі әрине өте кең. Ол әрбір салада өзінің жемісін немесе өзінің зерттеуін беріп жатыр. Ол жаңағы айтып өткен билікте болсын, ол экономикада болсын, ол әлеуметтануда болсын, ол философияда болсын, ол психологияда болсын. Былайша айтқан кезде негізінен көпшілік ғалымдарымыз дискурс дегеніміз тілдік құралдардың жиынтығы деген концепцияны басшылыққа алады. Жаңағы әр бір саладағы айтылып отқан тілдік ерекшеліктердің барлығы осы дискурстың ішінде қарастырылып жатыр. Енді ежелгі гректен философиясынан бастауын алғанменен мына 20 ғасырдың екінші жартысынан кейін ғана өзектеніп өрбіді. Және бұл 20 ғасырдың екінші жартысынан кейін, яғни 60-70 жылдары бұндағы экономикалық кезеңдерде дискурстың дамуына өзіндік деңгейде әсерін тигізді. Ондағы осыншама шексіздікке ұласып кетуі де соның айғағы деп айтқымыз келеді. Қандай экономикалық ықпалдар болды, әсерлер болды? Енді капитализмнің өзіндегі, тіпті постиндустриалды қоғамдағы, постмодернизм кезеңіндегі деген сияқты жеке-жеке, енді техногенді заманда тіпті дискурстың бет әлпеті немесе келбеті өзгеріске көптеп ұшырап кетті. Ол тіпті енді коммуникацияда масс-медиалық дискурстардың берілу жолдары да, оның құрылымы да мүлде жаңаша сипатқа енді. Бұл енді технологияның дамуымен деп те айтуымызға болатын шығар. Енді бірақ мысалға жаңа айтып отырсыздар, жыраулар поэзиясының өзі ауыздан ауызға тарап жетті. Мысалға ежелгі дискурстың ежелгі бастауын осы сөз, сөйлесім, коммуникация, ол ауыздан ауызға тарап кеткен жыр, аңыз, ертегі деп алсақ та, кейінгі бірте-бірте заман ілгерлеген сайын жазу мәдениеті де қалыптасып, жазуға көп көңіл бөлсе де, әлі күнге дискурстың өзекті болып тұруы бұл жаңағы қазіргі таңда техногенді заманда жаңа дискурстың түрін тудырып отыр. Мысалға жазба әдебиетіне жаңағы кітаптар арқылы, тағы басқа электронды пошта арқылы, тіпті постиндустриалды кезеңдерде жаңағы радио қабылдағыштар, ақпараттық түрлі тасымалдағыштар арқылы дискурс жетіп отыр, де адамдардың арасындағы қарым-қатынас ұлғайып отыр. Ал қазіргі таңда бізде виртуалды дискурс пайда болған сияқты. Өйткені түрлі әлеуметтік желілер бар, интернет порталдар бар, тағы басқалар. Енді осы виртуалды дискурсты зерттеу қалай жүзеге асады? Онда түрлі компьютерлік бағдарламалар қазіргі таңда іске қосып жатыр. Тілдік ерекшеліктерді анықтауда, тіпті бізде Болат Хасенов деген оқытушымыз, профессор, PhD доктор, осы қазақ ноғай сөздерінің анау 500-ші жылдары бірге 1500-ші жылдары бірге жаңағыдай бір-бірімен синонимдес, мәндес, ұқсас болып келгендігін осы компьютерлік бағдарламалар арқылы, енгізу арқылы анықтап білді. Демек, дискурстың қазіргі виртуалды дискурсты біз осы компьютерлік бағдарламалар арқылы тани алу қабілетіне ие болып отырмыз. Ал бұлай кете берсек, онда дискурстың түрлері өте көп болады. Бірақ мына нәрсені байқап отырым қазір. Біздің елімізде сол лингвистика саласында арасында дискурс зерттеулер өте көп. Нәтижесінде көбінесе дискурс деген кезде біз сол
грамматик немесе жаңағы лингвистик бақытта түсінеміз да. Ал бағана да өзіміз де айтып өткендей, батыста бұл жаңағы социологияның, жаңағы мәдениеттанудың және саясаттанудың негізгі тақырыптарының бірі және бұл жақта дискурс негізінде айтылған нәрсенің негізгі ойы немесе шығатын нәрсесі, иә? Ең соңында осындай бір мәтін айтылды, нәтижесінде не шықты? Мына айтушыдан не ұқтың? Сол нәрсе. Немесе айтушы саған не ұқтырғысы келді? Не нәрсеге акцент жасай отырып, саған не нәрсені айтқысы келді? Сол нәрсе дискурс болып саналады да. Бұл жағынан қарайтын болсақ, жаңағы айталық, мысалы үшін, мынандай сөз өте көп қолданылады осы дискурстарды түсіндіретін мәтіндерде. Қоғамдағы билік қатынастары дискурс арқылы құрылады және нығайтылады дейді. Бұл сөйлемді қалай түсінеміз? Сонда дискурс арқылы қалай құрылады билік қатынастары? Мына нәрседен бастағым келіп тұр әңгімені. Қазақта сөз бар ғой, сөз сүйектен өтеді деген. Шығыстың даналығында сөз сиқыр деген нәрсе бар. Сөз сиқыр секілді. Адамды жылатады, күлдіреді, екі елді қырылыстырады, тату-тәтті өмір сүрген адамды ажыратып жібереді. Сөз сиқыр. Осының құдіретін батыс ғалымдар жақсы түсінді. Шығыс ислам әлемі өкінішке орай жаңағы жаралыстану ғылымдарын жақсы дамытты. Әртүрлі медицина болсын, математика болсын, ал енді әлеуметтік ғылымдарға келген кезде 14-ші ғасырда тоқтап қалды. Бұның да себебін қызық болсаң кейін түсіндіремін. Бұны не үшін айтып отырмын? Сөз ауызша шығады және жазбаша шығады. Бізде сөздің құдіретін біз бағалаған халықпыз. Жаңағы батырлар жары болсын, жырау шешендер. Енді бұның қоғам мен билік арасындағы мәселесі. Біз әлеуметтанушылар осымен айналысамыз. Сөздің мағынасын түсіну үшін зерттеудің екі түрі бар. Біреуі сандық, количественный, жаңағы опростар, екіншісі сапалық, тереңдетілген. Кісінің ішіне кіріп шығамыз. Адамның, жаңағы респондент дейміз, біз жауап беруші адамның өзі ойламаған жауаптарды біз шығартамыз ішінен. Соның әлеуметтік тәсілдері бар. Ол тереңдетілген сұхбат және фокус топтар бар. Қоғамның әртүрлі санаттағы адамдарын біз жинап отырып, айталық биліктің бір саяси науқаны басталды. Жақында мысалы президент сайлауы болады немесе депутаттардың сайлауы болады дегенде. Деген секілді. Енді биліктің халықтың атынан сөйлейтін билік иеленушілері жаңағы президент болсын, елбасы болсын, батыстағы да депутаттар болсын, ол жақтың депутаттарының мысы зор да бізге қарағанда. Олар халықтың алдына шығып өздерінің саяси бағдарламасын қорғап шығу үшін ұлттық код деген нәрсе бар. Әр халықтың өзінің жанына бататын бірден тыңдап тұрған кісі елең ете қалатын бір нәрселер бар. Мәселен, үш қайнатса дінмен қатысы жоқ саясаткерлер саяси науқан алдында барып құрбандық шалып атады. Ол нағылған дүние. Өйткені олар халықтың тынысын осы әлеуметтік зерттеулер арқылы біледі. Сол дискурсты. Дискурс тек қана тіл емес, ол жаңағы поведение, іс-әрекеттер ғой халықтың. Ол халық мүмкін діншіл болмауы мүмкін, бірақ ол қанына сіңіп кеткен әдет. Әу бастан жаңағы таңертең имам, кешкісін иван демекші, қаншалықты жаңағы дінге қатысы болмаса да, бірақ құрбан айтып тастамайды. Сол секілді Түркиядан адамыз мысалы біз білеміз, иә? Егер электораттың көбісі жаңа жұма намазына баратын болса, әу бастан Осман империясының сондай әдеті болатын. Осман империясының дейінгілерді патша міндетті түрде жұма намазын халықтың арасында оқыту керек дегендей. Осы нәрселерді сезе отыра халықтың тынысын. Мысалы батыста 20-ші ғасырдың ортасында ер кісі мен әйел кісінің теңдігі жайлы айтатын болса, ол басқа әңгіме болатын дискурс. Кейін ЛГБТ мәселесінде де басқаша болды. Бірақ соңғы жылдары саяси жаңағы Барак Обама болсын, басқалар болсын, егер сіз берген сұхбаттарын, дебаттарды қарасаңыз, олар қоғамның пікіріне ескере отырып өздерін саяси нәрселерін өзгертіп отыр. Не үшін? Саяси ұпай жинау үшін. Иә, дегенмен жаңағы мынау қоғамдағы билік қатынастар дискурс арқылы құрылады және нығайтылады деген сұрағыма бір дәл жауап ала алмаған сияқтымын. Маған мына нәрсе есіме түсіп отыр. Бұл енді қоғам мен саяси дискурс, саясат пен биліктің дискурстағы бірлігі дегенде Мишель Фуконың еңбектері бастауында тұрады бұның. Жаңағы айтып өткен дискурсты түсіндіруде кратологиялық түсіндірме осыған сай келеді. Бұнда кратологиялық тәсілмен билік, саясат, күш,
қуат деген сөздер мен ассоциацияланады. Демек, осы Мишель Фуко кратологиялық түсіндірменің бірнеше критерийлерін ашып көрсеткен болатын. Ол билік дискурс қуатты ресурс, биліктің қуатты ресурсы, онда белгілі бір орта болады. Онда бақылаушы билікті дискурс, саяси дискурс бұнда бақылаушы рөлін атқарады. Бұнда қуатты ресурсты билікті тудыратын жаңағы дискурс болатын болса, онда жаңағы орнатушы, онда орнатушы критерийге оған жаңағы білім беруіңізде, ғылымыңызда, медицинаңызда, дініңізде осыны орнатушыға жатқызылады. Ал енді бақылаушыға жаңағы бақ құралдары, онда газет журнал беттеріндегі мақалалары болсын, жаңағы адресат пен адресанттың арасындағы тілдесімдері болсын. Ал енді осы билік қайдан келеді, биліктік ресурсты қалай дамытады деген кезде, билік дискурсын, онда бізде идеология деген мәселе шығады. Идеологиялық дискурс деген мәселе осы жерден келіп шығады. Яғни идеологияны белгілі бір адамдардың тобы құрастыратын болса, онда сол топ жаңағы халық немесе қоғамға жаңағы ой ағыны берілген кезде ол міндетті түрде халыққа әсер етеді. Оны тұтынушыға немесе оны тыңдаушыға міндетті түрде әсерін білдіреді. Сондықтан да осы биліктің түптеп келген кезде дискурс билікті басқарудың тәсілі. Немесе билікті қолға. Қолға ұстаудың, қолда ұстаудың. Ая өзінің жаңа шеңберінен шығармай, ұстап белгілі бір деңгейде адамдардың ойын қалыптастыру, немесе оларды тағы бір басқа дүниеге олардың ойын шектеу. Былайша айтқан кезде дискурс дегеніміз, ана Патрик Сёрио, француздық структурализм мектебін зерттеген Патрик Сёрио дискурсқа 8 анықтама береді. Оның ішінде жаңа нақты мәлімдеме, жағдаяттық мәлімдеме деп, соның ішінде тағы бір келетін мәселе бұл жерде дискурстардың шексіз жүйелерді шектеулі түрде зерттеп зерделеу, қарастыру. Яғни шексіз дүниелерді шектеуге ұмтылу. Яғни дискурс дегеніміз адресат пен адресанттың арасындағы тілдесімді басқарушы құрал деп айтады жаңағы. Ең анықтама коммуникацияны басқаратын бір құрал. Арасында да мысал үшін әсіресе мына нәрсені байқаймыз, жаңағы дискурс қалыптастырған кезде қоғамда қалыптасып қалған нормалар мен шаблондарды көптеп қолдану. Мысал үшін жаңағы ауызық есік болса да байдың баласы сөйлесін. Мысал үшін мәтелінде. Жалпы әлемді алатын болсақ та, қоғам біздің қоғамды алатын болсақ та, ең танымал дискурс ол саяси дискурс. Өйткені қазір саясат пен халықтың арасы жаңа Әділ мырза айтып кетті ғой бір сөзінде, дискурсқа өмір сүретін орта керек, мәдени орта керек деп. Сондықтан да бізде қазір әр түрлі үндеулер жарияланады ғой. Мысалға біз біргеміз, таза қала, мысалға біз біргеміз, қандай бір жаманшылық болса да біз біргеміз, мысалға жемқорлыққа қарсы біз біргеміз, мысалға жақсылық атаулыға қарсы, жақсылық атаулыға қарсы емес біз, керісінше жақсылық жасауда біз біргеміз деген сияқты. Сондай енді бұны бір жағынан тағы да дау туып кетуі мүмкін, бұл акция ғой деп. Бұл акциядан бұрын ол жерде бәленбай компоненті болғаннан кейін әлеумет, қоғам, билік бәрі бірге әрекеттескеннен кейін интеграция болғаннан кейін бұл дискурс. Сол дискурс арқылы кешіңіз. Яғни кез келген дискурстың өзінің негізгі концепті болады, сіздің айтып отырғаныңыз сол. Қосарыңыз бар ма еді? Нәтижесінде яғни дискурс бұл қоғамдағы ең негізгі феномендердің бірі негізінде. Қоғамды жаңа біріктіретін де, ыдырататын да. Және қоғамдық өмір бір дискурстардың күрес өмірі сияқты болып көрінеді. Яғни бұл жерде тек қана дискурсты әрқайсымыз өндіреміз нәтижеде. Ол өндіруімізге біздің мәдениетіміз әсер етуі мүмкін, біліміміз әсер етуі, идеологиямыз әсер етуі мүмкін, және тағы да басқа. Және сонымен қатар әртүрлі институттар қалыптастыруы мүмкін. Нәтижесінде қоғам өмірі жалпы бір дискурстар. Мақсатты түрде дискурспен де айналысуымыз керек. Мысалға біз әдебиетшілер ретінде, мысалға белгілі бір жазушыны танымал еткіміз келсе, болмаса өзіміз мысалы ұлтымызға қадірлі сондай көркем суретші жазушыларымызды мысалға әріде қарай танытып, олардың құндылықтарын жеткізгіміз келсе, мысалға біз сол белгілі бір жазушыға табынушылар қосылып,
Үнемі соны талдап, оның жаңағы бізге жеткізем деген құдлықтарын, идеяларын, барлығын қоғамда әр түрлі мысалға құралдармен өзірі мысалға айталық шетелде мысалға ол енді дискурс кәдімгідей соның анық айқын мысалы мысалы Толкиннің шығармасынан кейін мысалға бүкіл соған табынушылар жиналып, үнемі осының бәрін талдап, бұның барлығы ары қарай осының дәстүр жалғастығының болуына септігін тигізеді ғой мысалға. Сол сияқты мысалы бізде тамаша өнер жұлдызы Димашымызды алуға болады мысалға, иә. Ол кісінің қаншама жаңағы ол кісіге өнеріне тәнті болушы қоғам, олардың мысалға олар барлығын қазір алып жүр ғой. Біздің мәдениетіміз танылып жатқандығы, мысалға біздің тілге деген қызығушылықтың пайда болғандығы. Яғни осы тұрғыда болып жатқан жақсылықтар мысалға болмаса ол соншама жаңағы сол кісінің өнерін тәнті болушылардың саяхаттауы мысалға осының барлығы дискурс былай қарап тұрғанда ма әлде бұлар дискурс болып саналмай ма? Өйткені дискурста бір нәтижесінде бір ой келу керек бізге. Жалпы мынау жаңа біз айтып отырмыз ғой, дискурс дегеннің өзі бұл кәдімгі өмірмен тікелей байланысты қарым қатынас, иә, адамдардың іс әрекеті. Соған байланысты ғалымдар өзі дискурстың екі түрін көрсетеді. Институционалды дискурс және тұлғалық дискурс деп. Сосын тұлғалық дискурсыңыздың өзі екіге бөлінеді. Яғни ол қарапайым дискурс біздің қазіргі күнделікті өміріміз, одан кейін барып көркем дискурс. Жаңағы сіздің айтып отырғаныңыз енді соның ішінде көркем дискурстың бір элементі деп қабылдайтын шығармыз деп мен өз басым солай ойлаймын. Біріншіден, екіншіден көркем дискурста жаңағы айтып отырған біз айналып келіп жаңағы қайтадан сөзге, қайтадан мәтінге келеміз. Неге? Себебі көркем дискурс арқылы жаңағы біз адам өзінің қоршаған ортаны, айналасын, сол айналадағы заң, енді қоғамдағы дегік заңдылықтарды көркем түрде бізге жеткізу. Сонда сайып келген кезде біздің ол көркем дискурстың өзі қоғамға әсер етеді ғой. Неге әсер етеді? Өйткені ол қоғамның жаңағы қоғам мүшелерінің эстетикалық талғамын қалыптастырады, қоғам мүшелерінің жаңағындай рухани дүниесін өзгертеді деген сияқты. Осының барлығы келеді де жаңағы қоғамға дискурс ықпал етеді деген пікірді айтқым келеді. Бұл тек қана көркем дискурсқа ғана қатысты емес. Енді бағанадан бері дискурстың бірнеше түрін айтып жатырмыз. Сол дискурстың ішінде қазір бізде масс-медиа немесе публицистикалық немесе жаңағы газете дискурс деп әртүрлі ғалымдар әртүрлі атайтын бір нәрсе бар. Сіздер қазір байқап отырсаңыздар, біздің мынау лингво мәдени кеңістігімізде жалпы осы біздің Қазақстан қоғамында мынау қазақтың дәстүрлі танымын бұзып отырған дискурс қалыптасып отыр. Қазақтың дәстүрлі танымында тәрбие ұят болады, обал болады деген сөз бар. Ал қазір бізде ұят деген бұқаралық ақпарат құралдарының жаңағы дискурсы нәтижесінде ұят деген сөз керісінше жағымсыз бояғой болып отыр. Жағымсыз бір коннотацияға ие болды, я мағынаға ие болды. Мағынаға ие болып отыр. Міне, бұл да жаңағы дискурстың қоғамға әсері. Дұрыс пікір қалыптастырмай отыр. Не секілді ғой, мысалы қылмыс жасалынады, иә, қылмыс жасалған кезде мен енді оны таратып айтып жатпай жатырмын, мен тек қана сөздің түбірін ғана айтып отырмын да. Қылмыс жасалады, қылмыс жасалған кезде әдетте ғана адамның ата тегін әріптермен ғана жазып нүктесін қою керек та, бірақ кей бұқаралық ақпараттар құралдарында қылмыс жасаған кісінің қай елден келгенін және ұлтын айтады. Солайша миграциялық саясат жүргізеді. Көршілес елдерде мысалы Ресейде оңтүстік орталық Азиядан келгендерге қатысты, сондықтан халықтан не шығады? Андай өшпенділік туындайды. Сырттан біреуді көрсе мысалы сол бұқаралық ақпарат құралдарының қолданатын тілі өте маңызды. Өте маңызды. Қоғамға бәрібір әсер етеді қалайда. Сол секілді мысалы жол көрсетеді, қоғамды қалыптастырады. Сол секілді мысалы мұсылман тең болады террорист деген ұғым қалыптасып қалды да. Неге? Өйткені қай жерде бір жарылыс болса, сондағы мұсылман террорист, мұсылман террорист сақалды болса, ол вахабит деген секілді сақал тағатын қаншама субкультуралар бар мысалы.
дұрыс па? Ол сақал таққанның бәрі вахабит емес қой. Вахабиттің бәрі сақал тақпайды. Түкіні вахабизм бұлай, салафизм бұлай келетін болсақ, ол идеология, ол мынау мидағы нәрсе. Ол әрине ол сыртқа көрінеді, тіл арқылы, определенный терминология соң. Бірақ мәселе экстремистік тұрғыдан қарайтын болсақ, ол идеология мәселесі да, және ол көп жағдайда кейінге тұралипетке қатысы болмайды. Жоқ, мына жерде дұрыс айтып отырсыздар, жаңағы бір медиа бір дискурстарды қалыптастырады, нәтижесінде қоғамның санасы соған қарай ойысады дегенде. Мысалы үшін айталық қоғамның, медианың, яғни әртүрлі салаға байланысты бір дискурстары бар, және медиа оны қалыптастырады. Қалай қалыптастырады? Үнемі сол нәрсе жайында айта отырып, нәтижесінде қоғамда бір сана қалыптасады. Бұл тұрғыдан қарайтын болсақ, мен медиа зерттеуші ретінде үнемі байқай, медианың елімізде өкінішке қарай ғылымға байланысты дискурсы жоқ. Ғылыми дискурсы. Медианың ғылыми дискурсы. Жоқ, ғылымға байланысты дискурсы. Ғылымға байланысты дискурсы. Бар ғой, неге жоқ? Қандай? Айтайын ба? Біз қазір ғалым адам дегенді кімді көреміз? Ол кісі жаңағы президенттің қолынан біреудің қолына марапат алады. Ол кісілердің жаңағы ғылыми конференцияларға барады. Бірақ олардың қолданатын тілі ауыр, түсінбейміз. Яғни белгі бір бейне қалыптасады. Батыста біз не көреміз? Ғылым мен бизнес, ғылым мен қоғам қатар жүреді. Және олар ол бірінші практикалық бір маңыздылығы бар, екіншісінен олардың коммуникациясына түсініктілік бар. Сіз айтып отырғаныңыз ғалым дискурсы. Яғни ғалым бейнесі бар медиада. Ал бірақ ғылым бейнесі, немесе ғылым дискурсы. Енді соны мысалы біз көреміз ғой, жаңа суретке түсіреді. Елбасы ғылым академиясымен жаңа кездесіптіміз, бір лентаны қиды, кітап сыйлады дегенде. Сол кезде халық бетіп қарайды да не ойлайды? Ғылым дегеніміз не, ғалым дегеніміз не дегенде ол мына бір-бірін марапаттайды, беттеріне сүйеді, медалін тағады. Түсіндіре алдым, белгі бір мынандай не қалыптастырады. Мен сіздерге қатысты айтып отырған жоқпын, жалпы деймін да. Ал егер Қарабайыр түсіндіріп кеткен жоқсыз ба деген, саналы түрде белгілі бір ғылым салаларындағы түрлі жаңалықтарды насихаттау аз, өте аз. Және осы кез келген енді ғылым саласында болып жатқан үлкенді кішілі жаңалықтар, үлкенді кішілі ашылулар енді открытие дейді ғой. Солардың барлықтары негізі болмай жатқан жоқ қой, болып жатыр. Бірақ оны жаңағындай шынында да сол мынау оқырманның деңгейіне түсуге болмайды негізі. Бірақ дегенмен де соны түсінікті тілде жеткізетін біздің өзіміздің жаңағы журналистеріміз, бақ саласының адамдары өте аз деп өз басым ойлаймын. Өйткені жаңағы мысалы біз енді қазір өте көп айтып жатқан жаңағы интеграция, синергетика, нанотехнология дегендердің бәрі бар, иә мысалы. Бірақ солардың барлықтары біздің жаңағы синергетикамызда, интеграциямызда, жаңағы айтып отырған нанотехнологиямыз біздің күнделікті өмірімізде бар. Бірақ соның не екенін бізге әдемілеп түсіндіріп беріп жатқан ғылыми көпшілік тілде. Журналистеріміз аз. Сондықтан жаңағы енді жаңа сіз айтып отырсыз ғой, ғылым адамдарын жаңағы марапаттау, сосын кейін жаңағы лабораторияларда көрсету бізде басым болып тұр деп. Сол себептен де жаңағы біздің халқымыз, енді оқырмандарымыз, енді бұл жаңағы қоғам мүшелері ғой, олар ғылымда не болып жатқанынан хабары аз, өте аз деп ойлаймын. Сол ғылыми конференциялар бәрі күнделікті ол жүріп жатыр ғой мысалға. Соны көпшілікке танымал ету үшін әрине жаңағындай бүкіл дискурстың компонентін сақтай отырып әрекет еткенде ғана жаңағы дискурс болады және оны халық біле жатады. Әйтпесе ол мысалға міндетті түрде оны ақпарат құралдары арқылы халыққа жеткізу, әрине ондай да мақсат бар ғой енді бағдарламаларда. Бірақ дегенмен де енді ол өзі де тікелей халықпен сондай дискурста болса, онда әрине өзіне де талап болу керек қой енді оқырманнан. Солай ма? Жоқ, бұл кісінің айтқаны мысалы сіз журналистерден, әрине ол кісілердің жұмысы билік солардың қолында, бұқаралық ақпарат құралдары, бірақ ғалым адамның жаңа открытие бір жасады жаңағы енді инстаграмын ашып тиктокқа шығып тікелей эфирде егер түсіндіре алса да болады ғой, көпшілікке танымал болу мақсаты. Ол журналист ана ғалым кісінің кітабын, мақаласын оқып түсінемін дегенше мына кісі өз еңбегін қарапайым тілде түсіндіре алады ғой, сол үшін ғалым емес пе? Иә, не болса да енді соның халыққа бір пайдасы болу керек қой. Соны мысалға мен тек әлгі опять бұрын заманда болды ғой сондай өнер өнер үшін деген, ақырында сосын ол өнер ол халық оны түсінбегеннен кейін, танымағаннан кейін ол оны өміршең болмайды яғни.
Мен ойымша үнемі біз халықпен интеграцияда болуымыз керек. Иә. Қосарыңыз бар ма? Дамыту. Бұл жерде мен мысалы мынамен байланыстырғым келіп отыр Молдияр аға. Жаңағы семиотикалық тұрғыдан түсіндіруде Ролан Барт басында тұр, иә, вербалды және бейвербалды түрде. Ауызша және ауызша емес. Жаңағы таңбалар арқылы. Сол таңбаларды система вещей деген Жан Бадриар еңбегінде осы экономикалық дискратология мен семиотиканы бірлікте қарастыра отырып экономикалық дискурсты алып шығады. Осының экономикалық дискурс тұтынушылар, иә, заттық таңбалық тұрғыдан қарайды. Ол жерде оған алып кеп жарнамалық дискурсты қосады. Яғни тұтынушы экономикалық дискурсқа тұтынушы зат шығатын болса, оны жарнамалау арқылы, яғни белгілі бір деңгейде нәтижеге жеткізеді. Дәл сол сияқты бізде ғылыми дискурста да осы бір тенденцияны ұстануымыз керек сияқты. Ғылыми дискурсты дамыту үшін ғалымдармен жаңағы мына техногенді заманда, масс медиада дамыған заманда, жаһандану заманында осы жаңағы жарнамалық пен ғылымды бірлестіре отырып дамытсақ қана ғылыми дискурсты дамыта аламыз. Ал ғылыми дискурс қалыптасатын болса, онда халықтың білімі, ғылыми потенциалы одан әрі қарай жоғарылайды дегенді айтқымыз келеді. Иә. Рахмет. Дискурс бейсаналы түрде қалыптаса ма, әлде саналы түрде қалыптаса ма? Екеуі де болады ғой. Бейсаналысын айтып көрейін. Мен ойымша біз мысалы дискурсты халыққа жақындатсақ, біз мысалы халықтың өмірі күрт өзгереді. Мысалы бір ғана той тойлап жүре бермейміз. Біздің өмірімізде алуан түрлі болады өміріміз. Мысалы. Иә, бейсаналы түрде. 90 жылдары кеңес үкімет ыдырап, тарихтан бастағанды жақсы көремін де. Бізде идеологиялық вакуум болды. Түрлі түсті идеологиялық діни ағымдар келді. Басым көпшілігі өзіміздің ата бабамыздың дініне жақын ислам. Халық түсінсе де түсінбесе де халал деген нәрсе ұғым еніп кетті. Ол түсіне ма түсінбей ма бренд болып кетті. Саунасы да халал, колбасасы да халал, шиномонтажкасы да халал дегендей. Оны мен ана бір келекетіп үшін айтып жатқан жоқпын. Жалпы айтқанда бейсаналы түрде жаңағы QR десе Каспи магазин еске Каспи банкті. Сол секілді жұрт мысалы халалынан аламын дейді, бірақ халал деген негізі ұғымы басқа да, стандарты. Жаңағы ол малды тек қана сою барысы ғана емес, оның басқа да алдынан келген стандарттар бар. Сол секілді мысалы мен өзім ойлаймын жаңағы Toyota Camry қазақтың машинасы деген секілді бір қалыптасық болады. Не үшін? Сосын келеді да машина алсаң Toyota ал дегендей. Бұл экономикалық нарыққа әсер етпей қоймайды. Яғни біздің кейбір тәжірибелеріміз біздің жаңағы бейсаналы түрде іс-әрекет жасауымызға әсер етеді, нәтижесінде бір дискурс туындайды. Ол адамдардың несіне әсер етеді? Тұрмысына әсер етеді. Мысалы, көнеден қалған сөз бар, алтын басты әйелден бақыр басты еркек артық дейді. Қазір экономика басқа. Қазіргі таңда мысалы, әйелдердің кәсіпкерлігі бар, әйелдердің экономикаға қосатын үлесі бар. Біз оны кемсіте алмаймыз ғой. Орта ғасырларда дала мәдениетінде кигіз үйде өмір сүріп жатқан кезде әрине еркектің білек күші қажет. Он жерден әйел кісі PhD доктор болсын, академик болсын, ол барымташы келген кезде единственный финансовый капитал төрт түлік малын аман сақтай алмайды. Дұрыс па? Еркектің бақыр басты еркек болса да оның орны бөлек. Жау шапса ауылды қолға найзаны алып жауға баратын ер кісі. Дұрыс қой? Түсіндір алдым ба? Феодалдыққа. Қайдан кіріп кеттік бұл тақырыпқа? Мен сізге қазір мынаны айтып жатырмын. Феодалдық қарым қатынаста ер кісінің рөлі түсіндіруге болады да, не үшін алтын басты әйелден еркек бас, бақыр басты еркектің рөлі маңызды екен. Бірақ қазір заман өзгерді. Урбанизация, қалада тұрамыз. Түсінесіз ба? Еңбек жағынан теңеліп жатыр. Кей жағдайларда әйел кісілердің экономикаға қосатын үлесі көбірек. Бұндай жағдайда біз егер бала тәрбиесіне кірген кезде мен ертең асырайтын ұл бала әйел қызымды оқытқанша бәрібір тұрмысқа шығып кетеді ғой ертең дегенше тек қана баланы ғана соған ақша құйып соны ғана дамыту яғни дискурстың әсерін айтып жатырмын бала тәрбиесіне отбасы құрған кезде. Түсіндім. Әлде сіздің ойыңызша қайтып басқа жаққа ауытып кеттім бе? Керісінше сияқты. Иә, жоқ, анау қалыптаспаған бір мынандай установкалар бар ғой. Иә. Ол жаңағы жыраулардан келіп жатыр ғой, мысалы, аңыз ертегілерден келіп жатыр. Енді оны біз заманға сай адаптациясын жасауымыз керек біз ғой. Орта ғасырлардағы әлеуметтік экономикалық құрылым, контекст басқа болатын. Ол сол заманға сай болатын. Құрал дискурс соны жеткізеді, солай ма?
сол уақыттағы жаңағы мейнстрим әңгіме, қалайша мейнстрим қалай болады қазақша? Негізгі ағымдағы. Негізгі ағым және ол жарасымды болады. А қазір олай емес қой. Қазір капиталистік нарықтық қарым-қатынас заман өзгеріп жатыр. Сол кезде біз дәстүрдің озығы мен тозығы. Бейсаналы түрде бір дискурс қалыптастыруымыз мүмкін. Ол бейсаналы түрде дискурс қалыптастыруымызға біздің мәдениетіміз, өткен шағымыз және біздің жаңағы көрген білгеніміз, тәжірибеміз әсер етуі мүмкін. Бейсаналы түрде әсер етуі мүмкін. Нәтижесінде бір оңды немесе солды, дұрыс немесе бұрыс дискурс қалыптастырамыз нәтижесінде. Ал саналы түрде дискурс қалыптастыру қалай? Саналы түрде бұл институционалды дискурстың түрлеріне тікелей қатысты болып келеді деп ойлаймыз. Институционалды дискурстың 20-дан астам түрі бар. Олардың бір сыпырасы, мысалы атап айтау болсақ, діни дискурс, педагогикалық дискурс, я, магиялық дискурс. Қарапайым халықты түсінетін тілмен түсіндірейік. Бұл енді институционалды дискурс саналы түрде, яғни белгілі бір деңгейде, белгілі бір әлеуметтік институттар немесе тұлғалардың санасының деңгейінде қалыптасып, қоғамға бағытталушы. Яғни ақпаратты, яғни дискурс беруші болатын болса, онда осы қоғамдық ойларды қалыптастырушы адамдар арқылы саналы түрде қалыптасады. Мысалыға, діни дискурсты алып қарайық. Діни дискурстың негізгі нысанасы ол мешітте айтылады. Бірақ жамағат пен имамның арасында айтылады. Бірақ осы діни дискурстың өзіне, жаңағыдай саналы түрде деп айтатын болатын болсақ, тек қана белгілі бір насихат немесе айтылып жатқан уағыздың ішінде, яғни оның ішінде саяси дискурс, идеологиялық дискурс, террористік дискурс, магиялық дискурс, педагогикалық дискурс, ағартушылық дискурс, білім дискурс, осылардың барлығы болады. Орын алуы мүмкін. Яғни бұл саналы түрде қалыптасатын дискурс. Мысал үшін жаңағы біздің өзіміздің осында отырып, жаңағы ғылымға байланысты ойымыздың өзі бір ғылым дискурсын қалыптастыру. Бұны біз саналы түрде қалыптастырып отырмыз. Жаңағы медиамызда ғылымға байланысты жаңалықтар, ақпараттар көп болсын. Дискурс болу үшін оны сөйлеудің мақсаты, біріншіден соның концепті болу керек. Сонда ғана біз жаңа жеткіземіз деген нәрсені өзіміз қоғамға жеткіземіз. Мысал айтып кетейін. Ислам әлемінде уағызшылардың жаңағы мешіт имамдарының айтатын нәрсесін алдын ала бір жылға бекітіп қоятын әдеті бар. Сол қалыптастыратын халықтың санасына қалыптасу керек ұғымдардың бірі ол патша дейсіз бе, халиф дейсіз бе, султан дейсіз бе, әмір дейсіз бе, президент дейсіз бе, ол көктегі жаратушының жердегі көлеңкесі дейді. Бұны қалыптастыру үшін әртүрлі тек қана уағыз емес, рәсімдер де бар. Мәселен, біз көреміз ғой, орта ғасырлық киноларда, сериалдарда, әсіресе Түркиядан шыққан сатқындардың немесе жауға елге шапқан жаудың басын шабады, қан ағызады. Және анда ұғым бар, сатқындық ол қанға сіңген әдет, оны қан шығармайынша кетпейді деп. Бірақ бекзаданы, шехзаданы өлтірген кезде сатқындық жасаған сол әулет жаңағы, мысалы мынақта Шыңғыс ұрпағы, мынақта Осман империясының ұрпағы дегендей, олар жасаған кезде олар оларды қылқындырып өлтірді, қан ағызбайды. Неге? Өйткені есебі олардың қаны қарапайым халықтан жоғарымыз. Бұның бүкіл не нәрсеге келеді халықтың санасында? Бұл саналы түрде жасалған политтехнология. Билік қатынастарын қалыптастырады. Яғни билікте отырған кісі, қарапайым адам басшы болады. Көктегі алланың жердегі көлеңкесі. Демек ол толыққанды мінсіз болмаса да, бірақ ол мінсіздікке жақын. Яғни бір оппозицияның болмауы үшін оның затына, яғни болмысына және оның айтқан пікіріне қарсы шығуға болмайды деген келеді. Осы саналы түрде жасалатын дүние. Исламның енді канондарының бірі ғой енді. Ол канонмен қатысы жоқ. Ол тек қана исламмен байланысты емес. Батыста да бұл тәжірибе бар, білім бойынша. Яғни жалпы жаңағы адамзаттың мынау антропологиялық тұрғыдан қарау керек. Адамзаттың даму тарихында қалыптасқан дүние. Ислам. Яғни исламның өзін қарайтын болсақ, патшаның қарапайым халықтан еш айырмашылығы жоқ. Ол уақытша орын алып жатқан кісі. Айтады ғой, тақ пен табыттың иесі. Иә, тақтан алқымайды. Мынау дискурс зерттеулерінде көптеген ойшылдар іске асырды. Сіздер ғалым тұлғалар ретінде, мысалы өздеріңізге қай ойшыл қатты әсер етті мынау дискурс зерттеулерінде? Өйткені өздеріміз де байқаймыз, білеміз, өте көп зерттеуші бар.
Олар кейде түйсейді, жаң ойлары кейде түйспейді дегенде, өздеріңізге мысалы үшін қай ғалымдар әсер етті? Сол Мишель Фуконың жаңағы порядок дискурсы. Енді себебі бұл негізінен енді философиялық еңбек болғанымен, бірақ сайып келген кезде жаңағы ондағы процедура, немесе әрекет, немесе жаңағы айтып отырған білім, сол сияқты билік, бәрібір сайып дегенде сөзбен байланысты. Сөзбен байланысты. Сол себептен де болар, енді кейіннен лингвистикада, жалпы филологияда, басқа салаларда осы дискурстың кеңінен зерттеліп жүрген. Бұл тек маған ғана емес, дүние жүзіндегі көп деген ғалымдарға әсер еткен еңбек деген ойдамын мен өз басым. Осындай еңбектердің бірі бұл Ролан Барттың «История дискурса» еңбегі, 1966 жылы шыққан «Система моды» деп аталады, сән жүйесі. Бұнда Ролан Барт сол кезде Сассюрдің тілдік концепцияларына сүйене отырып, лингвистикада осы дискурс ұғымы алдағы уақытта өте өзекті тақырып болатындығын айтып өткен болатын. Және де онда дискурсты бірнеше шифтерлерге бөліп қарастырды. Бұл тыңдау шифтері және ұйымдастыру шифтері деді. Дискурстың берілу жолдарына байланысты акт бойынша баяндау, жаңағы тарихи дискурсқа байланысты акт бойынша баяндау және оны белгілі бір кезең уақыт бойынша баяндау тұрғысында қарастырып өткен болатын. Дәл сол сияқты енді дискурсқа анықтамалар өте көп, қай бір ғалымды арасаңыз да, ойланып, зерттеп, зерделеп қарасаңыз, олардың айтып отқан ойы негізсіз емес екендігін байқайсыз. Дегенмен бұлардың ішінде мейлінше дискурстың табиғатын ашуға, қарапайым түрде ашуға негіз болған, бұл Николаеваның пікірі, дискурсқа төрт анықтама береді. Солардың бірі бірлескен сізге бұл ойшылдар не қылды ғой, әсер етті ғой. Әсер етті. Ал мынау дискурссыз өмірді, иә, бірақ өте ғылыми тілмен түсіндіріп жатырсыздар да, оны қарапайым халық түсінбейді. Сол үшін мен айтпаңыздар, сөзіңізді кешіп бердім. Қалай әсер еткенін маған сезімдеріңізбен жеткізсеңіздер, әлдеқайда күшті болар еді. Мен мысалы үшін Ролан Барттан сол Ролан Барттың айтқан сөзі ғой, жаңағы мынау бүткіл не медиа немесе бүткіл қоғамдық өмір бұл дискурстардың қақтығысы. Әртүрлі дискурстар бар, бір дискурс пайда болуы мүмкін, екінші бір дискурс оған қарсы туындайды, нәтижесінде екеуі мына жақтан үшінші бір дискурс шығады, нәтижесінде дискурс дегеніміз ол тек қана бізге үстімізге бүйтіп төніп тұрған нәрсе емес, ол дискурсты бізде тудыра алатын, иә, бізде тудыра алатындығымызды білген кезінде мен Ролан Барттан өзімді бақытты сезіндім. Дұрыс айтасыз. Енді осы ғалымдардың пікірлерін сараптап, анализ жасап отырып, дискурс дегеніміз не деген кезде бізде мынадай, менде мынадай ой пайда болды. Жаңа айтып отырсыз ғой, дискурс адам біз өзімізде тудыра аламыз деген сияқты. Дискурс деген кім десе, мен дискурс десе, дискурс сіз бола аласыз Молдияр аға. Яғни сізге мен феминизм тұрғысында сұрақ қойсам да жауап бересіз, діни тұрғыдан да, тарихтан да, педагогикадан да, білім беруден, өнер, мәдениеттен де сұрақ қойылсам, сіз міндетті түрде өзіңіздің кеңістігіңізде, өзіңіздің қалыптасқан білім тәжірибеңіздің негізінде жауап бере аласыз. Дәл сол сияқты дискурсқа кез келген саладан, әртүрлі саладан келсек, дәл соған жауапты ала аламыз. Демек бұл мысалға мынан мәселені айтайын, осы дискурсты зерттеп зерделеу арқылы мен дискурс пен мәтінге бірінші назар аударған кезімде мысалға постмодернизмде мәтін үстемдік етеді. Мәтін әлемді билейді дейді. Ал дискурсты көп деген әдебиетші ғалымдарымыздың көбісі дискурс мәтінді тудырады дейді. Яғни мәтін ақпаратты сақтаушы, беруші. Енді осыдан келіп, егер дискурс мәтінді тудыратын болса, онда постмодернизмде мәтін үстемдік ететін болса, онда мына шексіздер әлемінде, шексіздік әлемінде сансыз интердискурстарға ұласып кетеді. Ал дискурстың бір парасы жаңа шектеулі межелерді анықтау болатын. Ал билік бұған қарама қарсы мағынада қолданылады. Яғни оны өз билігінде, өз уысында ұстауды қажет етеді деген сияқты. Сондықтан да әр түрлі жағынан келген кезде, жалпылам алған кезде белгілі бір тұлғаға бағытталған, жаңа тұлғаға институционалды деп отырмыз ғой. Соның ішінде бұларды белгілі бір пікірді тудырушы тұлға,
әлеуметтік институтта да пікірді тудырушы тұлға. Яғни тұлғаға бағытталады. Тұлғаның ішінде ол күнделікті және қарапайым, көркем дискурс тағы басқа бөлініп кетеді дедік. Осының ішінде күнде тұрмыстық дискурс, ол тұрмыстық жағдаймен байланысты, ал күнделікті дискурсымыз, жаңағы көркем дискурсымыз ол белгілі бір деңгейде адамдардың санасына әсер етуді көздейді деп ойлаймын. Рахмет. Соңғы сұрағым, дискурсыз өмірді елестету мүмкін бе? Елестетер болсақ, дискурсыз өмір қандай болар еді? Дискурсыз өмір, ол тілсіз өмір деген сөз ғой. Адам болғаннан кейін сөйлемей қоймаймыз. Санасыз, ойсыз. Іс-әрекетсіз. Сәрекет болады мен ойымша, жануарлардан мысалы. Сәрекет бар, бірақ нәтижелі сәрекет. Мақсатты. Қарым-қатынас болмайды, мағыналық өндіріс болмайды. Қарым-қатынасымыз да бәлкім өте инстинктуал бір қарым-қатынас болуы мүмкін. Әлеуметтік нормалар және тәртіп болмайды. Кімдік болмайды? Яғни айдентити дейміз ғой жаңағы. Өздікте өзгелікте болмайды. Иә, өздікте болмайды, өзгелікте болмайды. Ойлау процестері шектеледі. Бәлкім тек қана күш пен билік құрылымдары тарап кетеді, егер дискурс болмайтын болса. Мәдени тарихи мұра жоғалады. Өзгеріс пен даму тоқтап қалады. Яғни өте стабил бір жаңағы өмір жатқан иә, өмір болады. Олай болатын болса, дискурс ол біз. Біз өндіреміз. Және онсыз өмір сүре алмаймыз. Бүгіндік тәмам. Келесі бағдарламада кездескенше, сау, сәлемет болыңыздар. Казахская свадьба иногда кажется чересчур затянутым, сложным комплексом тоев, подарков, ритуалов, так что все чаще ставится вопрос о ее изменении и реформировании. А некоторые пары просто отказываются от свадьбы, предпочитая потратить деньги на турпоездку или первый взнос для жилья. Каждая семья решает вопрос по-своему. Азира Наурызбай рассматривает сегодня особенности казахской свадьбы с точки зрения культурологии. Выбор невесты қыз көру, отправка гонца жаушы, помолвка айттырып сырға салу, сватовство куда түсу, выплата калыма, подготовка приданого жасау, тайные визиты жениха в аул невесты орынбару, ухаживание жениха за невестой қалынды койняу, приглашение родственников невесты в аул жениха, заключение брака неке кыю, проводы невесты қыз узату, собственно, свадьба үйлену тойы. Это довольно сокращенный список мероприятий, связанных с заключением брака у казахов. Этнографы насчитывают от 4 до 7 тоев, включающих не только угощение большого количества людей, но и байгу, кокпар, состязания борцов, лучников, акынов, певцов, кюше. Причем один такой той растягивается на несколько дней и приемов. Например, когда сторона жениха приглашает в гости сватов, неприлично, чтобы те угостились только в доме родителей жениха. Их обязательно должны пригласить в несколько домов ближайшие родственники. Кроме основных тоев, есть еще прощальная поездка невесты со свитой по своим родственникам перед проводами, которая может растянуться на несколько недель. А после свадьбы новую келин вместе с мужем и молодежью аула приглашают родственники мужа. И эти визиты растягиваются в среднем на год. Причем келин для таких визитов надевала самое нарядное, в том числе саукеле. Поезд невесты должны были встречать и угощать аулы, встречающиеся по дороге. И так далее. Кроме калыма, состоящего из нескольких частей и включавшего в среднем 47 лошадей, сторона жениха постоянно дарила на каждом этапе множество подарков каде,
которые включали как скот, так и отрезы ткани, одежду, приятные мелочи вроде зеркал, расчесок, сладостей. Все эти тои, ритуалы, подарки так многочисленны, что невозможно рассказать о них в одной передаче. Я отмечу несколько моментов, которые заинтересовали меня как культуролога. Сразу надо сказать, что представления о Колыме, Калынмал, как покупки невесты, ошибочны. Они возникли, во-первых, из песен прощания невесты с родными, Сынсу, в которых она жалуется, что отец продал ее за Колым. Но это особенность жанра. Во-вторых, тема продажи невесты возникает среди демократически настроенных образованных казахов, а затем усиливается в советское время в контексте борьбы за права женщины и против реакционных традиций – освобождения женщины Востока. В обычных случаях приданная невесты по своей стоимости не уступала, а часто превышала стоимость выплаченного Колыма. Это было делом чести для семьи невесты и влияло на положение молодой невестки в новом роду. К тому же пригнать скот для Колыма было легче, чем приготовить хорошее приданое, включающее юрту со всеми принадлежностями, войлоками, коврами, мебелью, огромным количеством одежды, постели, посуды, ювелирных украшений. Даже если семья жениха была богата и могла без труда выплатить Колым сразу, казахи так никогда не делали. Колым выплачивался частями. От сватовства до свадьбы проходило по меньшей мере 3 года. С одной стороны, это нужно было для подготовки приданого. С другой стороны, период визитов жениха в аул невесты, Калындык Ойнау, считался самым ярким периодом жизни девушки. Поэтому хорошие родители старались растянуть его. Хотя, конечно, были и случаи, когда Колым был выгоден для семьи невесты. Например, отдать дочь токал или замуж за вдовца считалось унизительным. Соответственно, Колым был больше. Бедная семья могла пойти на такой брак, чтобы улучшить собственное положение, собрать скот для того, чтобы женить сына. Максимальный срок выплаты Колыма после заключения договора был 12 лет. Если сторона жениха не справлялась, сторона невесты могла поднять вопрос о будущем этого брака. Итак, Колым не был покупкой невесты. Это был обмен Колыма на...